Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Ақтөбе бүгін көк мұздың құрсауында қалды. Көліктер, жолдар, ағаштар мен электр желілерін қалың мұз басқан. Автобустардың қозғалысы баяулап, тұрғындар әбігерге түсті. Жолаушылар діттеген жерлеріне кешігіп жатты. Тілші материалында. Ақтөбелік жүргізушілердің таңы бүгін көк мұзға оранған көліктерін тазартумен басталды. Көбі көлігінің есігін әрең ашты. Терезеге қатып қалған мұз қалқан бұзу үшін небір амал қолданды. Бірі ыстық су құйды, бірі тұзды су шашты. Электр желілерімен ағаштарда қалындығы 5-10 миллиметр болатын мұз басқан салмақты көтер алмай, жарық сымдары үзіліп, ағаштардың бұтақтары сынып жатыр. Кереев көшесіндегі үйлердің бірінің ауласында теректің бір бөлігі көлігісіне құлаған. Көшеде тек сырғанап жүре аласың. Қауіпті. Қатты тайғақ шаққа келдім, екі аяғым ауырып, ана напряжонкіден. Потому что дірілдеп жүресің, құқық балам ба деп. А екі қабат әйел болып құласа, это уже ужас. Әне, әже шаққа келатыр. Вон, смотрите, пожалуйста. Ана машинаның дорогасы жақсы жүретіні, а вот біздің жүретін пешеходымыз вообще ужас. Айна жалтыраватыр. Жаймен келатыр, ана жерде құм сеуіп қойған жақсы. Дұрыс сөйлеу керек еді вообще. Таңертең жұмысқа мысалы 50 минут келдік жылянкіден. Мына тұрған жылянкіден шыққанша 50 минут, еще бері қарай тағы 20-30 минут. Қиындау, конечно. Шаққа келатырмын ғой, төрт аяқтауға шамалақ қалып келатырмын, шамалақ. Мынау деген масқара. Ужасно. Алла бүгін сақтасын, бүгін жар болсын. Тайып құлап зақындан жатқандар көп. Жедел жәрдем ауруханасының травматологиялық бөліміне бүгін күндізгі сағат 4-ке дейін 65 адам түскен. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі басшысының орынбасары Жомарт Бақыткелдінің айтуынша, түннен бері арнайы техникалар орталық даңғылдар мен көшелерге, ал таңертең аялдамалар мен жаяу жүргіншілер жолдарына тұз бен құм сеуіп шыққан. Бүгінгі түнде 150 тоннадан астам инерттік материалдар себілді. Бұл инерттік материалдар тек қана ауылдық округтер, тек қана қаланың ішінде емес, ауылдық округтерде де жұмыстар жүргізілуде. Сонымен қатар осы жұмыстар әрі қарата жалғастырылады. Новые және Сазды ауылдық округтерінде түнгі мезгілде дұз құм себу жұмыстар жүргізілді. Себебі жолаушы көліктерінің шығуына және жүруіне қиындық туғызғанына байланысты. Көктайғақтың салдарынан бүгін қала мектептерінде сабақ тоқтатылды. Облыстық білім басқармасы оқушылардың қауіпсіздігі үшін ата-аналардан балаларын мектепке жібермеуді сұрайды. Қалалық білім бөлімінің бұйрығы бойынша 1-8 сынып оқушылары ертең оқымайды. Ақтөбе халықаралық әуежайы ертеңгі түскі сағат 2-ге дейін жабық, ал көлік жолдары барлық бағытта ашылды. Синоптиктер көктайғақ тағы бір күн болады дейді. Бүгін түнде жаңбыр жауады, жауын-шашын ертең де жалғасады. Әрі қарай ауа температурасы -5 градусқа дейін төмендейді. Гүлвира Сейтянова, Сергей Калашников, Тәулік. Некрасов көшесіндегі облыстық мемлекеттік кірістер департаменті ғимараты алдында түгі қалмай жанып кеткен автобус қаңтарылып тұр. Автобустың өртеніп жатқаны туралы хабар төтенше жағдайлар департаментіне бүгін таңғы 7 жарымдарда түскен. Өрт 8-ге жақын сөндірілді. Қызметтік автобус Париж коммунасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. Бадамша елді мекеніне кетіп бара жатқан жолда жана бастаған. Көліктің ішіндегі 3 адамның ешқайсысы зардап шекпеген. Өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Хабарымызды жалғастырамыз. Жеке кәсіпкер 0,3 гектар жерді заңсыз иемденіп алған. Қалалық әкімдік жер телімін мемлекет меншігіне қайтаруға мүдделі. Бұл жөнінде бүгін экономикалық сотта өткен брифингте жария етілді. Жеке кәсіпкер Итбаеваның Ақтөбе қаласы әкіміне және жер бөліміне шағым берілген. Негіздемесі талап арызын жаңағы жеке кәсіпкер қосымша өзін жеке меншік жеріне тағы да қосымша 3000 шаршы метрді алу талап қойған. Бірақ 18 желтоқсан өткен жылы Ақтөбе қаласы әкімінің қаулысымен қосымша жер бөлу туралы өтініші қанағаттандырусыз қалдырылған. Енді қарау барысында анықталғаны, осы жер мынау қала әкімі жаңа қаулыны қабылдау үшін бізде қалалық комиссия отырысы болады екен. Сонда комиссия шешімге келген, жаңағы жер мемлекеттік жер болғандықтан бас тартқан. Енді сот осы қаулыны әкім заңды деп тауып, талапты қанағаттандырусыз қалдырылған.
Сонымен қатар облыстық мамандандырылған экономикалық сотқа Трансэнерго акционерлік қоғамы үстінен Ақтөбелік бір топ жеке кәсіпкер арызданды. Жеке кәсіпкерлер жылу монополистерінің өздерін заңды тұлға деп қарастыруларына қарсы. Қызмет құнын өсірген Трансэнерго акционерлік қоғамы жеке кәсіпкерлерді тұтынушы ретінде азаматтық емес, заңды тұлға деп таныған. Ал заңды тұлғаларға жылу ақысы 131%-ға қымбаттатылды. Сотқа арыз 24 ақпанда түскен. Екі ай ішінде шешім шығарылуы тиіс. Әскери қызметкерлер арасында құқық бұзушылар аз. Бұл туралы бүгін Ақтөбе гарнизонының әскери полиция бөлімі басшысының орынбасары Мұрат Арчаков мәлімдеді. Ақпанның 7-сі мен наурыздың 7-сі аралығында өткен тоқтады сөйлес акциясы кезінде әскери қызметкерлердің қатысуымен бір қылмыс анықталған. Ақпанның 7-сіне наурыздың 7-сіне дейін Ақтөбе гарнизонының әскери полиция бөлімі тоқтада сөйлес акциясын өткізді. Ақтөбе гарнизонына қарасты әскери қызметкерлердің тәртібін тексеру мақсатында жүргізілген шарада әскери қызметкерлерге жаңа қылмыстық және әкімшілік заңнамалар түсіндірілген. Шұғыл алдын алу шарасы барысында бір қылмыстық және 9 әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Период с 9 по 19 марта 2016 года. 9-19 наурыз аралығында шұғыл алдын алу шарасы өтіп жатыр. Бұл шара тоқтады сөйлес акциясының жалғасы. Ол кезде біз әскери қызметкерлерге жаңа қылмыстық және әкімшілік заңнамаларды түсіндірдік. 9 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Тоқтада сөйлес акциясының жалғасы ретінде наурыздың 9 мен 19 аралығында 10 күндік өтіп жатыр. Алайда Ақтөбе гарнизонының әскери полиция бөлімі басшысының орынбасары Мұрат Арчаковтың айтуынша, әскерилер арасында құқық бұзушылар аз. 2015 жылы әскери қызметкерлердің қатысуымен 6 қылмыстық және 22 әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Ақтөбеліктерден әскери қызметкерлердің немесе әскери бөлімшелер мен мекемелердің басшылары тарапынан қандай да бір заң бұзушылықтар анықталған жағдайда бөлімшеге Өткізіліп жатқан шұғыл алдын алу шарасы барысында қала тұрғындарынан әскери қызметкерлердің туыстарынан әскерилердің қандай да бір құқық бұзушылықтарын көрген, білген жағдайда бізге хабарлауларын сұраймыз. Себебі кез келген әскери қызметкер өз әрекеті туралы арнайы органға айтуға ұялып немесе қорқуы мүмкін. Оның әрекеті жөнінде туыстары хабардар болса, бізге айтуына болады. Ал Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің жарлығына сәйкес әскери қызметкермен жасалған кез келген қылмыстық құқық бұзушылықты біз төтенше оқиға деп есептейміз. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Біз сыбайлас жемқорлыққа қарсымыз. Ақтөбеде осындай атаумен өңірлік эстафета өтіп жатыр. Шараның мақсаты білім саласында сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу, жастарды қылмыстың бұл түрінен алшақ ұстау. Эстафета жарыс түрінде өтуде. Бұл мемлекеттік қызмет істері министрлігінің облыс бойынша департаменті өкілдерінің жастармен үшінші рет кездесуі. Эстафета 2 наурыз күні Ақтөбе техникалық колледжінде бастау алған болатын. Бүгін эстафетаны көлік коммуникация және жаңа технологиялар колледжіне берілді. Студенттер 5 командаға бөлініп спорттық жарысқа қатысты. Жиындашқан ведомство жетекшісі жастарды жемқорлыққа қарсы бірлесе күресуге шақырды. Ағерке Достанова Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технологиялар колледжінің түлегі. 3 жыл тегін білім алған ол, оқу орнын үздік бітірген. Пара беру тек өз біліміне сенімсіз жандарға тән болуы мүмкін дейді жас маман. Екі жақтың да тарапынан деп ойлар едім, себебі егер жаңағы біліміне сенбесе, жастар кінәлі, ал оқытушыны көп жағдайда мен көп кездескен жоқ, бірақ егер өзі біліміне сенімді болса, ондай факт орын алмас еді жастардың арасында. Өткен жылы өңірімізде тіркелген әрбір 4-ші жемқорлық білім саласының қызметкерлерінің еншісінде. Дені мемлекеттік сатып алу заңын бұзғандар. Балабақша мен мектеп қызметкерлерінің ісі тәртіптік кеңесте қаралған болатын. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті көтеру, жастарды осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жасауға тарту болып табылады. Осы мақсатта біз осындай жұмысты бастап жатырмыз. Тағы бір жаңадан бастап жатқан жұмысымыз, біз мына мемлекет қызметкерлеріне кірем деген жас азаматтарды өткенде өздеріңіз естідіңіздер, осы жоғарғы оқу орнының студенттерінің арасынан Ақтөбе студенттік мемлекеттік қызмет мектебін аштық.
Вот біздің ынтамыз. Шараға барлығы 24 арналы орта оқу орны қатысады. Марафон эстафетаны енді болашақ колледжі жалғастырады. Мемлекеттік қызмет істері министрлігінің Ақтөбе облысы бойынша департаментінің басшысы Қайыржан Тоқышевтың айтуынша, былтыр тәртіптік кеңесте 80 іс қаралды. Оның 14-і сыбайлас жемқорлыққа қатысты. Ал биыл 3 мемлекеттік қызметкердің үстінен арыз түскен. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Әлемді халықаралық республикалық байқаулардың лауреаттары ақтөбеліктер назарына мәңгілік музыка концертін ұсынады. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған концерт Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияда ертең түстен кейін сағат 4-те басталады. Ахмет Жұбанов атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестрінің сүйемелдеуімен танымал әншілер сахнаға шығады. Сонымен қатар көрермендер Дәулетхан Сартай, Ерсін Амантай секілді баяншылар дуэтінің шеберлігіне баға бере алады. Осы концертте біз өзіміздің шығармаларымызды паш етеміз. Мысалы, біз баянда «Утушка Луговая» деген дөнеміз, «Гридинка». Ол өте атақты шығармалардың бірі, оркестрмен орындалатын. «Адай» шығармасын дөнеміз, Құрманғазын. Енді біз өзіміз тек қана осында Қазақстанда емес, және де Ресейде өзіміздің дайындалып жүрген өзіміздің шығармаларымызды көрсетеміз. Жігіттер Қазақ ұлттық өнер университетінің студенттері. Ерсін Амантай 2013 жылы Ресейдің Омбы қаласында «Лира при Иртышия» байқауында лауреат, былтыр Астраханьда өткен «Каспий толқыны» өнер жарысында екінші орын иемденген. Дәулетхан Сартай 2014 жылы Ресейдің Барнаулында «Рождестводан Рождествоға дейін» атты байқаудың гран-при иегері, «Каспий толқыны» байқауының жүлдегері. Ал ертең оларды сүйемелдейтін оркестрге Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Дәурен Ғылымов дирижерлік етеді. Бүгін оркестр репетиция өткізді. Ақтөбелік самбошылар Қазақстан чемпионатынан жеңіспен оралды. Ерлер арасында жерлестеріміз 2 алтын, 1 күміс, 2 бір қола медаль алып, командалық есепте бірінші орынды иеленді. Олар енді Түркменстан мен Болгарияда өтетін Азия мен әлем чемпионаттарына қатысады. Еламан Қойшыбаев Атырау қаласында өткен Қазақстан чемпионатында бірінші орынды иеленіп, спорттық карьерасында жаңа сатыға көтерілген спортшы. Ол 2005 жылдан бері самбо үйірмесіне қатысып, татамиде Ақтөбе намысын қорғап жүр. Спортқа жай ғана қызығушылық танытып, хоббиге айналдырмады. Кәсіби самбошы болуды қалап, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің дене шынықтыру факультетіне оқуға түсті. Бүгінде курс студенті самбодан өзге дюдо қазақ күресімен де айналысады. Қазақстан чемпионатының жеңімпазы уақыт оздырмай күзде өтетін әлем чемпионатына дайындықты бүгіннен бастады. 4 белдесу өткіздім. Ақтайқасқа дейін таза жеңіспе жеттім. Сосын финалда жаңа өте тәжірибелі балуан қызылордалық Батыр Мұқатаев деген Азия чемпионы сол баламен күресіп 6-3 есебімен ұттым. Осы жарысқа дейін жарыс дайындығымыз өте жоғары болды. Оған дейін Рязань қаласында оқу жаттығу жиынына бардық, Ақтөбе облысы болды. Бұл қазақ жігіттері Атырау қаласында наурыздың 4-і мен 6-сы аралығында өткен ел чемпионатында жеңіске жетті. Бірінші орында 62 келі салмақта Есет Қуанов пен 82 келі салмақтағы Еламан Қойшыбаев иеленсе, 100 келі салмақта Шыңғыс Шоқпытов қола медальді жеңіп алды. Ал салмағы 100 келіден жоғары самбошы Нұржан Бегарстанов 3-ші орыннан көрінді. Осылайша ақтөбелік самбошылар ерлер арасындағы командалық есеп бойынша 1-ші орынды жеңіп алды. Бұл өңір спортшыларының 16 жылда қол жеткізген ең жоғарғы жетістігі. Бұл балалар ертең мына майда өтетін Түркімен елінде өтетін, Ашқабат қаласында өтетін Азия чемпионатында екінші орын алған балдар барады. Екінші орын алған Шоқпытов Шыңғыс барады. Ал ноябрьде өтеді, Софияда, Болгарияда өтеді әлем чемпионаты. Онда 68 килограмм салмақта Қуанов Есет, 82 килограмм салмақта Қойшыбай Еламан барады. Ал Жұлдыз Әбдіғалиева, Бақыт Қосақбаева, Айгерім Байжан 3-ші орынды иеленді. Жоғары санаттағы жастар спорт мектебінде 70 самбошы жаттығады. Алтынай Саңдықова, Жаслан Жұбай, Тәулік.
Жұманың басты жаңалықтар осындай, осы және өзгеде хабарларымызды youtube.com сайтындағы РИКТВ арнасынан көре аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.